Облыстық қазақ тілі қоғамы 2021 жылдың алғашқы алқа жиынын өткізді. Өткен жылы атқарылған істерді саралап, алдағы жоба жоспарларын орта салды. Биыл қоғам мүшелері ел егемендігінің 30 жылдығына орай ауқымды іс-шаралар ұйымдастырмақ. Жыралыбы Жамбылдың 175, алаш арысы Әлихан Бөкейхановтың 155, ағартушы ұстаз Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығы және күш атасы Қажымұқанның 150 жылдық мерейтойлары ескерусіз қалмайды. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тәуелсіздік бәрінен қымбат атты мақаласында айтылған мемлекеттік тілдің мәртебесін көтеру бағытындағы жұмыстар да жалғасын табады. Ана тіліміздің айбын асырып, қолдан саясын кеңейтуге әр қайсымыз атсалысымыз қажет дейді тіл жанашырлары. Шын мәнінде осы мемлекет тілге мәртебе берілген уақыттан бері қаншама уақыт өтті. Соған қарамастан біз әлі осы жылдан арылмай келеміз. Оған ең басты кедергі болып отырған негізінен өз ұлтымыздың өкілдерінің мемлекеттік тілге деген немқұрайлы көзқарасы. Әрине бәрін бірдей кінәлау болмайды. Дегенмен жекелеген адамдардың осы немқұрайлы көзқарасы салдарынан облыста қазір аралас мектептердің саны азаймай отыр. Бірінші. Екінші мәселе жиналыстарда, жалпы басқосуларда мемлекеттік тілді біле тұрса да орыс тілінде сөйлеу әлі күнге дейін тоқтамай тұр. Сондықтан да біз өзімізге өзіміз жауапкершілікпен қарап, өзіміздің ұлт алдындағы борышымызды сезінуге тиістіміз.